Баршаңызға сәлем, мен Айзада Тұңғышбаева. Бүгін сіздерге аспазшы киімінің кофтасын көрсетемін, қалай пішілуін. Егер ұнаса, лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті бассаңыздар, мен сіздерге жиі көрініп тұрамын. Инстаграмға да тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Мінекей, қазір біз мынандай кофтасын қалай пішуін көрсетемін. Қазір аспазшылардың киімінің кеудесін пішіп көрсетемін. Ол үшін біз мынандай матамызды алып, бұлай бүктейміз. Бұл жерге бізге ең үлкен жері бөксесі. Осы бөксе сию керек бізде. Бөксеміз біздің 51 сантиметр болған. Міне 51-ді бұлай алдым. Мына жерден артықтау 3 сантиметр қойып, белгілеп, матамызды үнемдеп бұлай тартып аламыз. Мінекей, матамызды үнемдеп тартып алды. Енді біз мына бас жағынан бастаймыз. Мойнынан бастап саламыз. Мойны, қазір мен арқасын саламын. Арт жағы. Мойнымыз 17 сантиметр бүйтіп бөліп саламын. Бұлай қарай 3-4 сантиметр аламыз. Бұл жағасы жоқ болғандықтан бұны одан да үлкен ала беруге болады 5 сантиметрде. Бұлай түсіреміз. 13. Бұна иықтан 4 сантиметрде түсіріледі. Біз бұлай қарай 20 сантиметр алып аламыз да. Енді екі қолдың арасы, мына қолтықпен қолдың арасы бізде 42 сантиметр. Мені 42-ні салып алдым. Осыны бұлай жұмырлап қоса саламыз. Енді бұл 46-шы размер. 46-ны алып аламыз арқасы. Екі бүктеп сантиметрдің көмегіменен бүйтіп аламыз. Енді осыларды қосамыз. Мені аяғына шейін қосып алдым. Бұлай бізде запасы болады. Біз сонда мына сызған сызықпен тігеміз. Мені бұны қазір қырқып аламыз арқасын. Ұзындығын алмаппын. Ұзындығы бізде 75 сантиметр болған. Міне 75. Біздікі бар ұзындығымыз осы жерден қалады. Міне біз арқа бөлігін пішіп алдық. Енді алдыңғы бөлігін пішеміз. Алдыңғы бөлігін пішу үшін оны да осылай бүктеп аламыз. Артықтарын кесіп тастаймыз. Мінекей жаңағыдай айтқанымдай, бірінші ең үлкен жерін салып көреміз. Ең үлкен жеріміз біздің 51. Мұнанша мен экономдаймын тартып бер қарай, үнемдеу біз матаны. Міне бұлай алып алдым. Енді бізде ұзындығы 75. Қазір осы жақтан мойнын бастаймыз. Мойны 17, бүктеймізді, бұлай сала-саламыз. Алдымызды біз 8 сантиметр, 8-9 сантиметр аламыз. Мына жерден 4 түсірі 13 сантиметрімізді алып аламыз. Алдыңғы шығысымыз біздің 37 сантиметр. Екі қолдың арасы. Неді белгілеп аламыз. Бұл алдыңғы жағы енді 18 сантиметрден болады. Арқасы бізде 20 болған. Мінекей осылай шығады. Енді өшерде көкірегін саламыз. 46-шы размер болған. 46-ға біз 3-ті қосамыз, көкірекке қосылады. Мені осы жерден болды. Енді мына жерден бөксесі жаңа 51 болған. 51-ді
төмендеу бөксе тұста аламыз. Енді бұны бір-біріне қоса саламыз. Мына қосып алдық. Мына жақтан енді біз запас алып аламыз бүйтіп. Тере-тере сызықпен аламыз запасын. Енді бізге выточкасы керек. Выточкамыз біздің 30 сантиметр. Мына жақтан бір 15 сантиметр болса жетіп жатады. Мінекей ұшы жерге келеді. Мына жақтан 2, мына жақтан 2 алып, бір-бірлеріне қоса саламыз. Міне қосып алдық. Мен енді мына жерге қарасаңыздар, менікінің алды бұлай үшбұрыш. Енді осы үшбұрышты саламыз. Үшбұрышымызда қатты ашық болмау керек. 21 сантиметр деп алып отырмын мен. Енді осыны сызып үшбұрышта. Осылай қырқып аламыз енді. Мына выточканы қазір біз астына түсіріп аламыз. Мына жерден 40 белгілейміз. Енді бұны бұлай бүктеп. Мына жерді сәл-сәл бүйтіп түсіріп аламыз да, сызып қоямыз. Мінекей түсті біздің сызығымыз. Осы жерден біз енді бұлай сызып аламыз. Мінекей осы екі выточка тігіледі. Мынау арқасы. Мына жер артық болып тұрғаны, мына жерде выточка тігілгенде бұл қосылады. Мінекей осылай көрінісі осылай тұрады. Жеңін пішу үшін бізде осы жерде мата қалып тұр. Осы бар матамызды жең шығарамыз. Бұның ұзындығы бізде 34. Манжет қоюма болады, или осылай қалдыруға да болады. Жең пішу үшін бізде тұрақты мына жері 14 сантиметр болады. Мінекей осы жерден біз үшбұрыш сызып аламыз. Осы екеуінің ортасын табамыз бұлай. Мына екеуінің ортасын тауып, екі жоғары көтереміз. Мына бұл жерден жоғары 2 сантиметр, мына жерден тапқан жерімізден сөйтіп мынаған қосамыз. Сызу қылып, мына екеуінің ортасынан 1 сантиметр төменге қарай түсіреміз де, бұл бұлай қосылады. Міне осылай қолы шықты. Жеңнің кеңдігі осы жер шығып тұр бізде. Жеңіміз 19 болған, 2 сантиметр қостық. Сөйтіп, запасыма 22 сантиметр болыпты. Мына жерден біз ауыз жағын сәл жіңішкертіп ала саламыз. Міне осы қазір оны біз қырқып шығамыз. Неден запас аламыз. Артық жайларын кесіп, тегістеп аламыз. Енді мына ортасын белгілеп аламыз. Бұл иықтағы тігіске тура түсу керек. Енді біз алдын қоямыз. Алды бізде мына жерден 1,5 сантиметрдей бұлай мына жерге шейін ойылып тасталынады. Бұл алдыңғы беті.
белгілеп қоямыз алды екенін шатысып кетпеу үшін. Мінекей бүйтіп көргенде осылай алдыңғы жағы кішілеу, арт жағы үлкендеу болып тұрады. Міне осы манан біздің неміз бітті. Енді жағасының үшбұрышын пішіп көреміз. Міне мынандай планка пішіп аламыз. Міне мынандай мата алдым. Бұлай екі қабат үшбұрыштап. Осы жерге мына планканы саламыз. Осыған туралап, мен тура не қылып алдым. Мына жері әсіресе қыздар тура тұру керек осы жер. Енді осы жерден біз сызып аламыз бүйтіп. Бұл жақтан да мынандай қылып суреттегідей қылып сызып алдым. Енді осыны қырқын аламын. Мінекей пішіп алған жерімізді қазір ашып, осының үстіне салып көрсетемін. Бұлай тұрады бұл. Осылай тігіп, мына жерден строчка береміз. Тура осыған ұқсайтын болады. Енді бізге қазір арқасындағы астарын аламыз. Мына жерлердің бәрін туралап пішу керек. Әдемі шығу үшін. Алды болды. Енді арқасы. Арқасының мына желке тұсына аптачка аламыз. Ол аптачканы да осы бір жерлерден алып аламыз. Мына бір жердегі мата өзі де келіп тұр. Осы матаны бұлай бүктеп, мынаны да осыған туралап қоямыз. Міне бұл арқасының астары. Міне бұл қалтасы. Қалтаны өздеріңізге лайықтап аласыз. Бұл жерде стандартный еш нәрсе жоқ. Мен мына жағынан манжет саламын, бұлай бүйтіп, айландырып тігіп, манағы жабыстыруға дайын тұр. Қалтамыздың пішісі осы. Тігіс барысында көресіздер. Міне біз аспазшылар киімінің шалбарын да кеудешесін де пішіп үйрендік. Ұнаса лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті бассаңыздар, келесі түсірілімде сіздер оны қалай тігуін көріп отырасыздар. Мен сіздерге хабарлап отырамын. Инстаграмға тіркелуді де ұмытып кетпеңіздер.